Алашорда мұраты және тәуелсіздік тағылымы деп аталатын ғылыми тәжірибелік конференцияға қоғам қайраткерлері мен жергілікті билік өкілдері және жастар қатысты. 20 ғасырдың басында ұлтына қорған болған ұлы тұлғалар тәуелсіздік жолында күресіп, сол кездегі солақай саясатқа қарсы қайып қарсы тұрды. Мемлекеттілік пен ұлттық болмыс бітімді сақтау үшін қазақтың қажырлы қайраткерлері өз өмірін қиды. Мән беріп, жастарға осы Алашорданың идеясын, Алаш мұрасын иесін жеткізу үшін Қазақстанда бірінші рет осындай конференция конкурс ұйымдастырып жатыр. Бұл жастарға ынталандыру. Арнайы Алматыдан ғалымдар келіп отыр. Осы сапасы өте жоғары, жастардың талпынысы өте жоғары, еңбектерін қазір бағалап отырмыз. Сондықтан тек сәттілік тілейміз. Жиында 150-ден астам оқушылар мен студенттер баяндамаларын ұсынды. Ал жастардың жұмыстарын Қаздар алқасы жас ерекшеліктеріне байланысты 3 топқа бөліп іріктеген. Жасы кіші болса да, үміткерлердің арасынан Арайлы Масылханованың мақаласы үздік шықты. 11 сыныптың оқушысы Әлихан Бөкейхан мен Міржақып Дулатов және Мұхамеджан Тынышбаевтың ізгілікті іздері мен батыл қадамдарын баяндамасында жазған. Енді барлық ғылыми мақалалар арнайы жинақ болып басылып шығарылады. Яғни менің тақырыбымның өзі Алаш қайраткерлері еңбектеріндегі тәуелсіздік идеясы. Яғни ол жерде айтылып кетеді. Алаш ардагерлері 5 нақты идеяға айтып кетеді. Соның өзі қазіргі тәуелсіздік жылдары алғаннан кейін елбасымыз оны қолға алып, одан әрі өркендетіп, жаңа заманға сай әрі қарай жалғастыруда. Конференция соңында Қарағанды облысының қоғам қайраткерлері Алашорданың 100 жылдығына арналған мерейтойлық медальдармен марапатталды. Демек, азаттықтың ақтаңы арайлап атқан күнде айтөбелді тұлғалардың қазаққа деген адалдығы ұмытылмай, жастардың жадында насихаттала бермек. Жанбота Рахметуллаұлы, Роман Капулов, Ернұр Жомарт, Сарыарқа телеарнасы.